Сымда еріп жүрген кісілер Завгардың кабинетінде бөгеліп қалды да жұмысшы жұртпен оңашалана бердім. Қаумалай қоршап үлгерген қауым осындағы механизаторлардан өзге кім болсын? Бір-екі қалжыңмен айналадағы жұрттың езуіне күлкі жүгіртіп серпілтіп алғаннан кейін әңгімеміз лезде жарасып бара жатты. Ойым кеңшар жұмыскерлерінің жағдайымен жете таныса түсу. Анда-санда өстіп елге шыға қалғанда ауылдың қарапайым адамдарымен мейірімін қана бір әңгімелескім келетіні бар ғой. Ондайда ептеп сөзшең де болып кететініңді байқайсың. Дәл қазір мені ектегенде осы сезім. Осы көптің арасында менің жүзіме тапжылмай қадалған бір көзқарастың барын әлден уақыттан кейін барып аңғардым. Сыр алдырмастан желдірте сөйлеген қалпы әлгі жаққа елеусіз ғана көз қиығымды тастадым. Өңі үстіндегі қоңырқай комбинезоны түстес, ілмиген қара жігіт. Шығыңқы бетінің ұшына бармақ басындай майдағы жұққан. Әкетіп бара жатқан өзгешелігі шамалы, осындағы көп жұмыскерлердің бірі. Тек қысықтау көздерінде адамның сезімін шабақтайтын бір жағымсыз ұшқын бар секілді. Жігіттің көз аудармай тесіліп тұрған елемеуге тырысып желдірте сөйлеп жатырмын. Басыма үзік-үзік болып келген, қараса қарай берсін, онда тұрған не бар екен? Дүйім жұрттың ортасында біреу әңгіме айтып кетсе, өзімізде еріксіз ауыз ашып қалмаймыз ба? Оның үстіне әңгімеші бөтен адам, жай адам емес, облыстан келген өкіл. Ендеше қадалмай қарамай қайтушы еді деген ойлар ғана. Жұртпен дуылдасып біраз сөйлескеннен кейін таза ауамен тыныстайын деп гараждың сыртына шықтым. Кабинеттегі кісілерді осы жерде тоспақпын. Жай басып тақай берген аяқ дыбысына жалт қарасам, әлгі жігіт қолының майын шүберекке сүрткен бойы батылсыздау басып жақындай түсті. Мойныңызды сәл бұра кетпес пе екенсіз? Деді ол өкініштен гөрі жалынышы басым қараңғылығы жуас үнмен. Бастықтардың үстінен арыз айтқалы жүрген біреу болар дегенге тірелді алғашқы ойым. Сіз? Деп бастай берді де ерні кеберсіндей тамсанып сөз аяғын жұтып қойды. Иә, сөйле жігітім, дедім, бұдан арғы үнсіздікке төзе алмай. Осындай қоңырқай кейіптегі адаммен жақынырақ тілдесу маған кенет қызық сияқты көрініп кетті. Осы сөз демеу болды ма, жаңағыдан гөрі батылырақ жинақы үнмен, сіздің есіміңіз Қабыл емес пе? Дегені төтесінен. Ақылық дегендей селк ете түсіп, жігіттің өңіне бажырая қарап қалыппын. Шалғайдағы ауылда да менің есімімді білетін адам болғаны ма? Мына қызықты қара деп іштей таңырқап та үлгердім. Сонда да сыр беріңкіремей, иә, қателескен жоқсыз, дедім. Жігіт қадала түсіп, ернін жыбырлата әлденені күбірледі де маған қос қолын бірдей ұсына берді. Сүргіленбеген тақтайдай қатқыл алақандар қолымның сыртына жайсыздау тиді. Бәсе, біліп едім-ау, танып едім ғой, деді өзімен өзі сөйлескенде естілер-естілмес қана күбірлеп. Амансың ба, Қабыл? Менің әлі де шырамыта алмай бөгеліп қалғанымды жігітте қапсыз аңғарып үлгерсе керек. Оқасы жоқ, кім танып жатыр енді мені? Қайта, мәзімбісің деп бас салсаң, өзім қайран қалар едім. Техникум бітіргелі де талай заман өтті ғой. Мәз саған керек болса, жігіттің жүзіне көзімді қадап үңіле түстім. Қалыңдап басқан шімәй әжім ғана емес. Ұстара деген құдайын біраздан бері ұмытып үлгерген өсіңкі сақал мұртта бет-ауыздың түпкі нұсқасын көлегейлеп тұрғандай. Енді соны ойша тазалап өзімше реттеп көріп едім, бар пішіні елес арасынан шыққандай буылдырланып, тұманданып келіп біртіндеп айқындала бастады. Санамның түбінде шынымен көмескі тартып ұмтылуға айналған бейне. Езуімдегі шылымды жұлып алып, сыртқа қарай шертіп жібердім. Енді асыға қол созғанмен, мәзіммін дейді? Әкем-ау, мынау шынымен сенсің ғой, мына қызықты қара деп алақанын қысып жіберер емеспін. Әдетім бойынша иықтан бір-екі қағып жіберуді де ұмытқаным жоқ. Сұрақты жаудырып, аманшылығын сұрап, тақымдап жатырмын. Алғашқы арынмен сұрамаса да өзімнің жай-жапсарымнан хабардар етіп жатырмын. Облыстың ауыл шаруашылық басқармасында істейтінімді, жағдайымның жақсы, отбасының күйлі екенін, осы ауданға көктемгі егістің аяқталуына байланысты әдейі келгенімді асығыс тізбелеп өттім. Біраз есіп сөйлегеннен кейін барып қана екпінімді басып ес жинауға шамам жетті. Манадан бері мені сарнатып қойып меңірейе қарап тұрған танысым енді абайласам, айдалада мүлгіген шоқ ағаштай мүлде тым-тырыс. Әдеттегі әңгімеші әріптестері секілді қарсы сұрақ беріп, менің жағдайымды анығырақ білгісі келген ниеті де байқалар емес. Өзін танымағаным үшін маған ренжіп тұруы да мүмкін. Көрген кісімді оңайлықпен ұмыта қоймайтын тәп-тәуір қабілетім бар сияқты еді, аяқ астынан қара басып мән бермей қалғанымды көрдің бе? Шынтуайттап келсек, бір жағынан менің кінәлі болатында жөнім жоқ. Өзің жақсы білетін адамың осынша өзгеріп кете қояр деп кім ойлаған?
Сен де өзгеріпсің, деді ол менің ойымды оқып қойғандай. Әлгі біркелкі үнін бұзбаған қалпы. Тіфә, тіл тимесін, әжептәуір толыпсың. Танауыңнан күн көрінетін жұқалаң сар емес пе едің осы? Бұғаныңа қарап, алғашында бастықтардың біріме деп қалдым. Онда қайтып таныдың? Дедім бойымдағы өзгерісті Мәзімнің дәл тапқанына рахаттана күліп. Көзіңнен, деді ол байсалды қалпы. Көзің қашанда қуланған адамдыкіндей ойнақшып тұрушы еді. Қабағың еттеніп, айналасына әжім жиналса да кісіге қарағаның сол қалпы. Таптым, қай жерінің өзгергенін. Иә, адамның бет жүзінде көп өзгермейтін мүше осы көз екен-ау. Ал Мәзімнің көзқарасы мүлде басқаша. Баяғы мен білетін Мәзімдікі емес, танымағаным да содан. Онымен облыс орталығындағы ауыл шаруашылық техникумында бірге оқығанмын. Кіндігі жабысқан жан жолдас болып кетпесек те сыпайы ғана араласып жүретін курстас жігітім еді. Бір мәселенің басы ашық. Сол замандағы бозбала Мәзімнен осынау иір қара жігіттің бойында жұқанасы да қалмаған. Сыртқы нұсқасына қарап техникум бітірген білікті маманға ұқсата алмасамшы. Мінез құлығы да мен білетін Мәзімнен бөлек. Жон терісін сыпырып біреу сабап алғандай жасқаншақ, жасына жетпей шөгіп кеткен. Жан дүниесі таза, қандай жақсы адамның өзі де жаңылсуды білмейтін періште емес. Қателік кімнің басында жоқ дейсің. Тіршілік сапарындағы кейбір болмашы оқиғаның өзі кейде адамды ауыр жағдайға душар етуі мүмкін. Мәзімнің әлгі мүсәпір күйі бір ауыр оқиғаны басынан кешіргенін меңзеп тұрғандай. Тіпті әлденеге кінәлі болып сотталып кетуі де мүмкін ғой. Иә, таптым. Осы бір сұрықсыз ой. Ол сөйткен деп миымда ызыңдады да тұрды. Бір кездегі курстасымның өткені жайлы ауыл адамының кез келгеннен сұрап алуыма болатын еді, бірақ бар жайды тек өзінен біліп, өз аузынан естуге көңілім ауды да тұрды. Ертең әдейілеп гараждан тауып алып, сыр тартып байқамақпын. Егіс басынан кешкі асымды ішіп, қонақ үйге келісімен жуынып жата қалғаным сол еді, көзім ілініп кетті. Әлдекімнің есік қаққанынан ояндым. Келіп тұрған қонақ үйдің кезекшісі екен. Қасында Мәзім. Манағыдай емес, жуынып шайынып, иығына бір қабат тәуір киімдерін іліпті. Сонда да осы қалбынан бір жетімсіздіктің төбесі қылтиып тұрғандай. Қоңырқай жібек жейде де, балағын шаң қауып үлгерген шетелдік қара шалбар да үтік табанын көптен бері ескемеген тәрізді. Аз сөзбен жағдайға икемделіп үлгердік. Мәзімнің ұйғарымы бойынша бүгінгі кешті оның үйінде өткізуім тиісті екен. Мазамат басымен арнайы келген курстасымның тілегін несіне қайтарайын. Қос пәтерлі қазыналық үйдің бір жақ жартысы, 2 бөлмелі жұпыны ғана. Сырттан кіріп келген адамның танауы алдымен ескірген дымқыл иісті шалар еді. Көптен алақан көрмей тозып бара жатқан күйсіз мекеннің жайы байқалады. 2 бөлмені қанша тінте қарасам да көзіме түсетіні Мәзімнің өзіне ғана тиесілі заттары. Мынау әйелінікі, мынау баласынікі дейтіндей басы артық кетік қасық көзге көрінбейді. Қолайсыз сезімнің уысынан құтыла алмай, портфелімді бұрышқа таман елеусіз ысыра салдым. Егер Мәзім сотталған деген күдігім расқа шықса, онда оның осы отбасының жағдайына қатысты болуы да ықтимал. Міне, осында тұрамын. Көп жыл болды тұрғаныма, деді Мәзім білегін сыбанып әлденеге қамданып жатып. Қимылына қарағанда ас үйдегі жұмысшыларға әбден жаттыққан. Баппен қозғала жүріп дастарханның шырайын лезде келтірді. Кішігірім орындықтың сирағындай 4 бұрышты көрінген саусақтарымен қырлы стақанды қыса ұстады да, алып қояйық, деді жасықтау үнмен. Маған осы саусақтар мен арақ құйылған стақанның арасында бір туыстық бар сияқты көрініп кетті. Иә, шеді екен, көрдің бе, мәселені тура мынаның өзінен бастағанын. Байғұс, ішімдікке әбден беріліп кеткен екен ғой. Арамыздағы ауаны ашырқана үрледік те дастарханға қолымызды жарыса создық. Мені таңғалдырып Мәзім алақанымен аузын басып алыпты. Бет-аузын тыржитып, көздері де жасаурап кеткен. Жеп ішіп отыр енді, деді Мәзім ас иесінің сыпайыгершілігін жасап. Бұрынырақ та біраз ішіп едім, үйрене алмай-ақ қойдым осыған. Мен білетін кезде осы шайтан судан 5 шақырым ауаша жүретін сияқты едің. Енді түсінген адамға көңіліне тиетіндей қыршаңқылау сөз екенін айтып салып, бірақ аңғарғаным. Қартайғанша үстіп ақылың кірер ме екен, қабыл. Дар етіп сөзінде пәтуа жоқ, деп іштей өзімді жазғырып та жатырмын. Қанша айтқанмен сөзіміз енді жараса бастағандай көрінді. Мәзімнің қорғаншақ тілі ескірген күйтабақтай үздік тұтығып келіп, әлгі шуден кейін жорғасын тапқан аттай тайпалып барады. Түбі көрінбес ортақ әңгіменің өзегі әрине студенттік шақ. Бірге өткізген балауса кезеңнің қиындығы мен қызығы бүге-шүгесіне дейін жадында екен. Менің есімде жайдақталып ұмытылып бара жатқан көп нәрсені айнытпай жаңғыртып отыр.
Аузы қызған сайын әңгіменің дәмі де жаныма жағып барады. Жастық шағымның думанға толы шырынды үзікі ғой, неғып толқымаймын. Өзіме жараспайтын жалған сыпайылықтан да ептеп қол үзе бастағанмын. Мәзімнің де қатып қыртыстанған бет терісі ептеп жіпсейін дегендей. Көңіл күйі де өз әлінше көтеріңкі. Күліп сөйлеген болып отыр. Бір қалыпты мақаммен дәмді әңгімені баптаудан жалықпайтын баяғы курстасыма сонда да қайдан жетсін. Басқасы басқа дейін, сөзге сонша шорқақ болып қалар деп кім ойлаған. Кірпікке кедей қысықтау көздерінің түпкіріндегі бір ауыр нәрсе көкек айындағы көкше мұздай жылжымай жатып алған сияқты. Бүкіл денені өз ырқына ала бастаған арақ жарықтықтың тек сол бір көздердегі кінәратты ыдыратуға ғана билігі жетпегендей. Тіл ұшына келіп қалған жаңағы сауалды қақпайлай бергенім несі? Сірә батылым жетпегендіктен болар. Ұмыта қойған жоқпын. Қоңырқай ғана тіршілік кешетін момын жандарға ұқсамайтын, қашан көрсең де жұмсақ жымиып қойып, топ студенттің ортасында жүргені. Соңғы 3-ші курста бір бөлмеде жаттық. Мінез құлқы әрқилы 4 жігіт ымырылмас тату тұрушы едік. Бір-бірімізден жасырып жабар ештеңеміз жоқ. Жеке басқа қатысты мәселелердің ішіндегі ең нәзігі махаббат болса, ол да ортақ талқыдан шет қалып көрмеген. Маған жұмбақ көрінген бір жай осы Мәзімнің сол жылдардағы бір түсініксіз қылығы ғана. Сабақтан қалжырап, ұшып, жығылып жүретін студент халқының қашан да асыға тусатын күні жексенбі. Арқа басы кеңіп, мойындары босаған жұртты бұл күні сан алуан қызық қарбалас шаруалар тосып тұрады. Әр демалыста жұп жазбай бірге өткізу бөлмелес жігіттердің тіршілігіне сіңісті дағдысы. Міне, осындай кездерде Мәзімнің үйірге қосылмай шеттей беретін бір нашар әдеті болды. Дәл демалыс күні жұрттан ерек қандай жұмысы бола қалатынын түсінбейтінбіз. Қайда, не үшін баратынын тіс жарып айтқан емес. Бір бөлмеде тұратын жолдасыңның жұмбақ қылығы қайталана берген соң көңіліңе еріксіз күмән ұялай бастайды екен. Бір байқағанымыз, Мәзім сол белгісіз сапарынан кейде реңі қашыңқырап, тұнжырап оралатын. Техникумды түгесіп, кетер-кеткенше сол кішкентай құпияның шешуін таба алмағанымыз есімде. Алғаш бәріміз үзбей хабарласып тұрдық. Уақыт өткен сайын арамызда хат-хабар да суала бастаған сиырдың сүтіндей сұйылып, қожырай берді. Сарғайған хаттың жазуындай санамызда ескіріп бара жатқан курстастарды еске алғызып, бір желпіндеп тастайтын нәрсе осындай кездейсоқ жолығыстар ғана. Сөздің көрігі қайтадан шоқтанып қызуға айналған кезде Мәзімнің сол жасырын жүрістері ойыма түсе кетті. Өзімді ұмытсаң да, сол жағдай әлі есінде екен ғой, деді курстасым езуіндегі күлкі табын дереу өшіре қойып. Оны неге ұмытпағанымды өзіңде сезетін шығарсың, бір рет сырыңды айта қоймадың дей бергенде, бекер айттым-ау деп тағы опынып қалдым. Қашан ақылың кірер екен қабыл? Жағамнан алғансың, қайтесің, жастық қой. Сонда екеуміз төбелесіп қала жаздап едік қой. Жігіттер әрең айырған, ұяттау болған екен. Не деп тиістім сонда мен? Бізден жасырған бір пәлең бар, пысықсың, бізге айтпай ақша тауып жүрсің, деп тиістің сен. Апырай, айтпақшы шынында да жұрттың ішін кептіріп, жасырып жүргенің немен еді сондағы, енді айтуға болатын шығар тіпті. Мәзім стақанын столға қойды да менің сөзімді естімегендей үн-түнсіз қалды. Бөлмеде шыбын ызыңы ғана алаңдатқан қолайсыз тыныштық орнатты. Деп әлден уақытта Мәзім сөзін сыбырлай созып кеудесін жара ауыр күрсінді. Айналасынан жасырып жүрген сол бір көңілсіз жағдайдың құнттап, құпиялайтындай енді қадір қалған жоқ. Егер басқа біреу болса, сол кездің өзінде-ақ осы тіршілігін жасырып, жауып, қарадай қуыстанып әлекке түсе қоюы неғайбыл еді. Бірақ кішкентайынан қалыптасқан Мәзімнің табиғаты сондай. Ұят деп ұққан нәрсесін өліп бара жатса да тісінен шығармайды. Оның үстіне тағдырдың сол бір ащы сыбағасынан тіпті де қабыл алып мойындағысы келмеген. Тағдырдан жапа шегетіндей зәредей кінәм жоқ еді ғой. Менің де уайым қайғысыз көптің бірі болып өмір сүруге толық хақым бар. 4 құбыласы түгел, жарқын заманда тек дос-жаранның ішінен менің ғана қасірет арқалап жүруім жараса ма? Жоқ, мен бақытты болуға тиістімін, деп ойлағанда жүрегі сыздап іштей шиыршық ататын. Кісінің бойындағы бір кемшілікті сезсе-ақ болды, айдындарын сыртқа сала шәкірейіп шыға келетін жұрт аз ба, байғұс бала деген мүсіркеу сөзбен құлағы сасып, аяушылық тастай қараған көзқарастан қашып құтыла алмайтынын елестете жаны түршігеді. Аяқ аттаған сайын бақытына ақау түскен сорлы жан екенінді еске салып, құлағыңды тырнайтын жұрттың пыш-пышын естудің өзі қандай қорлық. Ауылда жүріп-ақ әбден запы болып бітті емес пе? Енді білім қуалап қалаға келгенде де сол тағы қайталанбақ па? Тым құрыса студенттік шағы жайма-шуақ жағдайда өтсе екен. Барлығында естен шығарып, асыр сала шаттыққа бөленсе екен.
қатарынан қалыспай тіршілікке араласқан дәтке қуат қылып думанды топтың ортасында жүріп жатты. Сенбінің таңымен қабаттаса тұрып әлдеқайда тайып тұратыны анда-санда ғана. Бөлмелес жігіттердің көзіне түспеуге тырысып тым асығыс жиналатын. Есікті қашан сыртынан жауып шыққанша ұрлық қылғандай қыпылықтап та бітеді. Одан арғы қарекеті белгілі. Билетті қалай сатып алатыны, автобустың қай кезде жүретіні, жеткенше қандай ойлардың төңіректейтіні бәрі көңілінде жаттаулы. Сонан күні бойы жүріп отырып әйтеуір діттеген жеріне де жетеді. Мінгесіп ұшқасқан шоқылар шоғырының түбіндегі ежелгі ауыл. Бірін-бірі қуалай ұзын көше болып орналасқан үйлер бөктерді қапталдай созылып жатыр. Быжнаған тынымсыз қозғалыстан, дуылдақ шудан қашып, табиғаттың бауырына тығыла орналасқан бір бейбіт мекен екен. Ол аз десеңіз поселкенің тау жақ қапталында айналасы ат шаптырым тақтай қоршау бар. Жұртпен сөйлеспейтін тұйық адамдай сыртқы өмірмен алыс-берісі аз меңірейген оқшау. Тылсым қоршауды тиянақ еткен жандарды негізінен екі дайға бөлуге болады. Қимыл қозғалыстары сөлекет, ұсқынсыз, тақыр бастар бір топта, ақ желеңді қызметші қауым бір топ. Мәзімнің іздеп келетіні ақ сары өңді, қан сөлден кеуіп, қыртыстанып кеткен жер орта жастағы әйел кісі. Мәзімді көрісімен арық жүзіндегі әжімін молайта күліп, бір сәт қадалып қалатыны дағдысы. Кейде сол екпінімен маржандай тістерін ақтара арындай сөйлеп кетсе, кейде әлгі күлкіні жөнсіз ашудың құйыны ұйпалақтап өшіре салады. Долданса мінезі қатты жігітті ата-бабасынан түгел бір сабап алып, айналадағы жұрттың жер-жебірі жеген суына жетіп, жығылмай тоқтаған емес. Жоқтан өзгені ілік етіп, ешқандай себепсіз соқтыға береді. Ашуы толастауға айналған бір әредікте. «Апа, халің қалай? Тамағың тоқ па? Тәттіні жақсы көруші едің ғой, апа. Міне, тісіңе жұмсақ тәттілер әкелдім» дейді. Мәзім жылауық баласын жұбатқан мейірбан шешенің үніне салып. Тәтті сөзбен тәтті дәмге алданса, құрыс-тұрысы да оңай жазылмақ. Біраздан кейін екеуінің бір әңгімеге ортақтасып, шүңкілдесіп отырғанын көресің. Қоршау ішінде ұзақты күн сарғайып жатқан адамның көңілін аулау үшін Мәзім алыстағы ауыл-аймақты, ондағы ел-жұртты еске алуға мәжбүр. Жоқтан барды өтірік шынды қиыстырып, желпіне сөйлесе, жаңағы долылықтан ізде қалмайды. Шалқыған мол дарияның ортасына ойдым-ойдым қалған жеке-жеке аралдар болады емес пе? Сондай аралдар адамзат қоғамында кездеседі екен. Үлкен өмірден қағыс қалған ол жерлерде адамдардың белгілі бір тобы ғана тіршілік етпек. Мысалы түрме, аурухана деген сияқты. Бұлардың ішінде жалпы емдеу орны болып саналғанымен, жындыхананың жөні бір бөлек. Әлі күнге дейін есінде, кішкентай күнінде есуас адамнан қатты қорқатын. Бет-аузын қисалаңдап, аяқ-қолы сереңдеп, талып жығылатын ауруларды көргенде есі шығып, зәре-құты қалмаушы еді. Есейе келе жеке ауруы туралы түсінгісі кеңейді. Жүрек тоқтатып, жынды адамнан бұрынғыдай сескенбейтін болды. Сөйтсе де тайызға қайырылған салындадай үлкен тіршіліктен алысталған осы бір ғаріп жандарға сабырмен қарай алмай-ақ қойды. Мұнан гөрі қанды қол қылмыскермен тіл табысу жеңілдеу шығар. Жынды кісінің тіпті де қорқынышты емес екенін ақылмен жақсы түсінеді. Бірақ қараса болды, үрей де жеркеніште емес, өзі анық түсіне алмайтын бір ауыр сезім жүрегін жаныштап, арқасы тоңазып қоя беретін. Жындының бойында ақылға сыймайтын бір тылсым күштің булығып, шиыршық атып жатқандай көрінетіні бар. Жеке ауруы табиғаттың адамдарға жасаған бір үлкен қияңқылығы. Адамның ақыл-ойын мазақтағаны тәрізді. Солай түсінгендіктен болар, Мәзім сескене тұрып ақылы кеміс жандарды мүсіркей білуге дағдыланған. Қатыгез тағдыр сол әлсіздігін сезіп, келемеш қылғысы келгендей есейген шағында өзін апарып жындыхананың есігінен еріксіз сығалатып қойды. Дүниедегі ең жақын адамы туған анасының осында жатқанына біраз болған.